14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мұнажағы бар, мұнау дұрыс, аржаға салынған. Бәр ойдағыдай сияқты, жазбадағыдай. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда сызба бойынша мына үйдің бөлмелері дұрыс бөлінді ма? Соны сіздерге айтамыз. Жалпы келетін болсақ, сызбаның болғаны жақсы. Сызба бойынша жұмыс істеу де жеңіл болады. Ал енді біздің бөлмелеріміз ойдағыдай бөлінген, мен тұрған жерім бұл кіреберіс. Ал мына жағымыз жуынатын бөлме, ал менің оң жағым болса, бұл киім қоятын гардероб. Ал мынау үлкен жатын бөлме, мына қарсы алдындағы бөлмеде жатын бөлме. Жалпы бұл үйде 4 жатын бөлмесі болады. Соның екеуі осы оң жағымызда, екеуі сол жағымызда. Енді қалай бөлді дегенге келетін болсақ, бұл бөлме толықтай гипсокартон, яғни бортақтаймен қапталады. Ал бортақтаймен қапталатын болғандықтан бөлмелерде бөлінген профильдердің қалыңдығы 10 сантиметр. Енді қалай бөлді, қандай технология қолданылды, мына қабырғаларда тұрған фольга не үшін керек, осының барлығын қазір маман өз айтсын. Салынып жатқан көп қабатты үйлердің қабырғасы, едені мен төбесі түгелдей бетондан. Ал онда үйлердің терезе орналасатын көше бойы қабырғаларын кейінгі технология бойынша газоблок немесе полистирол бетонмен қалай. Мысалы, мына үйдің терезе тұсындағы қабырғасы полистирол бетонмен жабылған. Қыста суық болмас үшін мамандар ашық жерін пеналап, міне, мынадай фольга қағазбен қамтап қаптай. Енді қабырғаларына арнайы фольга қағазы жабыстырылып жатыр. Антош, енді өзің айтсаң, қабырғаларға фольга не үшін жабыстырып жатсыңдар? Бұл фольганы жабыстыруымыз сырттағы суықты кіргізбеу үшін. Біз бұның бетіне гипсокартон істейміз. Гипсокартон істеген кезде бұл арт жағында су болады. Сол суды бері гипсокартонның бетіне өткермеу үшін. Бортақтай қағылатын болғандықтан оның бүлініп кетуінің алдын алу керек. Сол үшінде фольга қағаздары қағылып, саңлаулар бекітілді. Әрі терезенің астыңғы бөлігіне қара қағаз жайылып, ыстық жалынмен қыздырылып, аралары біріктірілді. Үйдің ылғалдан ада, құрғақта жайлы болу үшін қара қағазды дұрыс тәртіппен төсей білу де маңызды. Ал бөлмелерді бөлудің бірнеше тәсілі бар. Бөлмелердегі бөлінген профильдер не үшін бұны пайдаландыңыздар? Бұны пайдаланған себебі кірпішпен көрсек, бұл үйдің несіне салмақ болуы мүмкін. Бұл гипсокартонмен істегеніміз, бұл неден кірпіштен гөрі жеңілірек болады. Одан да жеңіл, мысалы, жаңағы пеноблоктардың, полистиролдың, газоблоктардың осы үйдің бөлмелерін бөлуге арналған жаңағы ондық кірпіштері бар ғой, арнайы. Олар міндеге бөлмеске? Гипсокартон негізі ыңғайлы болады. Себебі бұл перегородкалардың арасынан кабель өтеді. Кабель өткеруіміз мүмкін бар, нелерден, тесіктерінен. Сол үшін. Мысалы, электр сызбасын тартқан кезде де ыңғайлы дейсіз ғой, және жұмыс істеуге де жеңіл. Жақсы. Енді қараңызшы, мынау есік, андағы тұрған есік. Есікті дұрыс ұстату үшін, мынау енді қаңылтыр, ауыр есікті ұстай алмауы мүмкін. Енді қалай ұстатасыздар енді есікті? Сол ұстату үшін біз ішіне ағаш салып шықтық. Ағаш салған себебі бұл профиль қатты мықты болып тұрады. Есікті сол ұстайды. Есікті орнатқан кезде бұл жібермейді ұстап қалады.
Яғни, егер профиль мен үйіңіздің бөлмелерін бөліп жатсаңыз, дәл осындай араларына ағаш салуды ұмытпаған дұрыс екен. Егер салмай кеттіңіз дедіңіз, онда есігіңізді тоқтамайсыз. Солай емес пе? Темір профильмен қаңқасын құрып, бортақтаймен, яғни гипсокартонмен бөлме араларын бөлу кейінгі кездегі жиі пайдаланатын тәсілдердің бірі. Бұл жерде бағыттаушы профильді қағарда деңгеймен қабырға түзулігін дұрыстап анықтап алу маңызды. Сондай-ақ, пеноблок пен газоблоктың да бөлмелерді бөлуге арналған түрлері бар. Оны менде бөлуге болады. Дегенмен, екі жағынан қағылатын бортақтайдың арасына тығыз әйнек мақта салынатындықтан дыбыс өткізбеу мен жылу сақтау қабілеті жақсара түседі. Әрі құру уақыты қысқа, жұмыс жасау жеңіл жүреді. Мына жердегі қағылған профильдер толықтай құрылыс талаптарына сай келеді. Енді бұл бөлімді көп уақыт алған жоқ. Осы 165 шаршы метрдегі үйіміздің 4 жатын бөлмесі, асханасы, жуынатын бөлмесі 2 және бір киім қоятын бөлмесі бар. Осының барын бөлуге қанша уақыт жұмсадыңыздар? Оған уақытымыз 2 күн уақытымыз. 2 күн уақыт кетті. Енді алдағы уақытта атқарылатын жұмыс, бұның арасына не салынады? Екі жағынан гипсокартон қағылады ма? Ортасына пеноплекс па, әлде мивата ма, қайсысын салып істейсіздер? Бірінші бір қапталын гипсокартон жауып, сосын екінші жағын мивата салып жауамыз. Одан кейін екінші жағын жауамыз гипсокартон. Енді өткен алдыңғы хабарымызда айтқан едіңіздер, екі қабат гипсокартон қағамыз деп. Осы қабырғаларына да екі қабат қағыла ма, әлде тек қана сырттағы қабырғаларына ғана ма? Жоқ, екі жағына да екі қабаттан гипсокартон қағылады. Екі қабаттан гипсокартон қағылады. Жақсы, бұлай болса, келесі атқарылатын жұмыстарға бір қысқаша тоқталып алсаңыз? Енді қазір бізде каркасларымыздың бәрі тоқылып болды. Енді келесісі гипсокартонларымызды қатырып, ішіне мембаталар салып шығамыз. Сосын екінші қапталын жауамыз. Сонымен бөлмелеріміз дайын. Бүгінгі атқарылған тағы бір жұмыс электр жүйесін тартуға ыңғайлы орынның жасалғаны. Бұл дегеніңіз армосыммен тоқылып, сапалы цементпен жасалып құйылған бетон қабырғаларын бергі жағынан арғы бетіне бірақ тесіп шығып, қуыс жасау. Егер қолыңызда арнайы қуатты аппарат болмаса, онда нағыз әуре сарсаңға түсесіз. Бетон оңайшылықпен тесіле қоймайды өйткені. Біз қинала қоймадық. Бар тірлікті бір жігіт жалғыз өз ағаттарды. Егер сіз де осындай маманның жұмысын қажет етер болсаңыз, оның әр тескен тесік үшін алатын ақысы 5000 теңгенің шамасында. Жақсы, міне, Антош шебердің айтуы бойынша қазірге дейін жұмыстар, осы айтылған жұмыстар үйдің бөлмелері бөлінді. Ендігі кезекте келесіде мембаталар салып, гипсокартондарымызды, яғни бортақтайымызды қағамыз. Сол кезде бірге өздеріңізбен жүздесеміз, қазірге осы.